Таразда ұрылар түн жамылып компьютер клубын тонап, ішіндегі бүкіл техниканы көтеріп кеткен. Барлығы 20-дан астам компьютер қолды болды. Шығын көлемі 1 миллион теңгеден асады. Көп кешікпей 3 қылмыскер қолға түсті. Бірі 20 жаста, қалған екеуі кәмелетке толмаған. Олар түнде клуб терезесіндегі темір торды сындырып ішке енген. Ғимарат ішіндегі техниканы біртіндеп сыртқа шығарып, біреуінің үйіне тығып қойған. Кейін оларды сатып, ақшаны бөліп алмақ болған. Қазір олардың барлығы жасаған қылмыстарын мойындап отыр. Күдіктің жастар кәмелетке толмағына орай өздерінің қылмыстық әрекеттерін толық мойындап және келтірілген шығын толығын өтегеннен кейін олардың бұлтартпау шарасы ретінде ата-аналарының қарамағына жіберілді. Ал үшінші күдікті өзінің жасының толуына байланысты сол қамаққа алынып, Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 137 бабына сай басқа жастан қамаққа алуға Тараз қалалық екінші сотына талап қойылған.